Расымен де барлық мақтау Аллах Тағалаға тән. Жалғыз оны ғана мақтаймыз және бір өзінен ғана жәрдем тілейміз. Жан дүниелеріміздің жамандықтарынан, істеп қойған істеріміздің кесірлерінен оған сыйынамыз. Ол кімді тура жолға салса, оны адастырушы жоқ. Ал кімді адастырса, оны тура жолға салушы жоқ. Аллах Тағаладан басқа тәңір жоқтығына куәлік береміз. Және де Мұхаммед оның құлы әрі елшісі екендігіне куәлік береміз. Сондай-ақ сүйікті пайғамбарымызға Аллах Тағаланың салауатын, сәлемін, рахымын, берекелерін тілейміз. Және оның әулетіне, сахабаларына, және де солардың жолымен, ихсанмен ергендерге. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, құрметті жамағат. Аллах Тағала баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін. Біз сіздермен пайғамбарымыздың өмір баяндамыз. Хиджраның 6-шы жылы өткен сабақтарда сол хиджраның 6-шы жылындағы әуелгі оқиға айтылған болатын. Мухаммад ибн Масламана Аллах Тағала бірнеше қасына жауынгер қосып, Бакр руының адамдарына қарай жібергендігі туралы Сумама ибн Ассадың оқиғасы айтылды. Исламға келуі оқысының Ямама деген жердің Бану Ханифа руының көсемеді. Не ол оқиға Мухаррам айының ортасында болған болатын. Жалпы сол Мухаррам айының аяғына дейін орын алды. Қайтып келулері сахабалардың. Енді Робиғул әуәл айындағы оқиға. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам Бану Лихьянға қарай әскери жорық бастап барады. Лихьян руы. Бұл Лихьян руы деген кімдер? Жалпы меккеліктерге, меккедегі құрайыштарға жақын орналасқан осылардың ауылдары, жақын аймақ. Пайғамбарымыз ол жаққа баруды бұрын жоспарға қоймаған. Себебі негізгі дұшпанға жақын орналасқан жер болғаннан кейін әлі де уақыты емес деп. Сөйтіп ақсап оқиғасынан кейін оның уақытының кіргенін Алла Тағала көрсетті. Жалпы бұл Бану Лихьян сол кешегі өткендегі Ухуд шайқасынан кейінгі хиджраның 4-ші жылы есімізде. Асым ибн Сәбит бастап барған 10 сахабаны қиянатпен өлтіріп қояды ғой, опасыздықпен. Хубаб ибн Адиді алып келіп өздерінің ауылдарына байлап, азаптап өлтіретін жағдайлар. Бұлардың барлықтарын көмекке шақырып, ақырында оларды қиянатпен арқаларына пышақ салып өлтіреді. Бұл мұсылмандардың әрине мұсылманның бетінің сол кездегі жоғалтқан адамдары. Олардың әрқайсысы өзінің орны бар. Сол сахабалардың қоғамында, сол пайғамбарымыз құрып атқан Исламның мемлекетінде. Алайда бұл наз жалпы іште қалады. Міне соның уақыты жетті деп Бану Лихьян руын арнайы көздейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Робиғул әуәл айында 200 сахабасын қасына ертіп сол жаққа қарай аттанады. Әскери жорық жалпы Шам еліне қарай кетіп баратқан сыңай танытады. Өйткені сыртта барлаушылар бар. Меккеліктердің көздері жүруі мүмкін, тағы да басқа тайпалардың көздері жүруі мүмкін. Яғни сол көздердің көзіне пайғамбарымыз әскермен Шамға кетіп баратқан сияқты сыңай танытады. Шамға бара жатқан жол Бану Лихьянға параллель келген кезде дереу аттың басын жаңағы әскерін сол жаққа қарай бір жібереді. Осылайша тұтқиылдан келіп Бану Лихьян отырған жерге қарай шабуыл жасайды. Олардың барлығы үркіп тау төбелерге қашады. Міне өзі жалпы пайғамбарымыз салсырам сол кезде істеп жүрген әскери жорықтары, үлкенді айттық, аймақтың барлығы атала күллі араб даласын қазір жөнге келтіріп отыр. Положение пайғамбар салсырамды. Күллі жаңағыны үркіту мәселелері. Секем алдырту, орнына қою. Яғни дінді қабылдамаса қабылдамасын, бірақ тыныш жүрсін. Тыныш жүрсе пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан
Аллах Таала тарапынан оларга көрсөтүлөтүн эч кандай жагы зулумдук жок. Алайда кимдин жагы сол жакта пайгамбар салсамга каршы аракеттер жасайтын нерсе болсо, онда бул Аллага каршы, Алланын динине каршы, жолдоуна каршы жасалып аткан аракеттер. Сол жерде жагы эгер кашпай, кашпаганы каршы туруп согусатын болсо, онда ар карай кадимгидей жагы кактыгыс шайкас болот Алла жолунда. Бирок негизги нерсе эмне эди? Үркүтү. Орна коюу, кечеги Анфал сүрөсүндөгү турхибуна бихи адуулла, Алланын душмандарын үркүтүңдөр, тынч жүрсүн жердин бетинде деген сөз. Сүйтүп Алла Тааланын дине жолдоо тарау керек. Не Бану Лихиян кашып пайгамбар салсам арттарынан кумайды, тау түбүлөргө карай кашып кетет. Яны опасыздыктарын түшүнөдү, пайгамбарыбыз радиеми сабак берет, 200 сахаба менен сол жакта. Сосын сол жерде күтөдү. Эң дайындалып келиңдер, балким дайындалмаган чыгарсыңдар, биз осындамыз дегендей, сол жерде күтөдү пайгамбарыбыз асыр. Алайда эч ким ошол жактан келмейди. Жалпы бул жер, сол жерде жана Рожик деген жер, кешеги 10 сахабасын опасыздык менен өлтүргөн орну. Батны Куран деген жер. Сол Батны Куран деген жерге келип, пайгамбарыбыз сол жерде жа 10 сахабасын эске алады. Рахымдылыгы менен соларга дуа жасайт сол жерде. Кеде эстериңизде Асим ибн Сабиттин өзү ана таудын төбөсүндө жалгыз калып коюп өлтүрүлүп аткан кезде: "Я Аллах Таала, пайгамбарыбызга жеткиши менин дуамды" деп. Эч бир капирдин жагы бир тырнагы колу денеме тимейтин болсунчу деп. Жана кескилеп аткан колдоруна түсө ойнойт алар адамдын физикасы менен. Надан болгондон кийин, кандай билимсиз болгондон кийин, жана Хамзанын денесинде билесиздер го, оч айкасында калай истелгендиги тууралуу. Топ сондай дуга жасаган кезде пайгамбарыбыз салсам сол дуганы эстип, жанагы дуга жасайт. Сонда ана Бану Улихияндан кийин Асим ибн Сабиттин денеси керек бизге алып келиңдер өлүп аткан жеринен деп бир нече адам жиберген кезде жанагы аралар ызылдап касына жакындатпаган керемет бир кублус болгон. Мине сол окуялар, сол сахабалардын ар бир жакшылыгы көз алдынан өтөт го энди. Жанагы мисалы кинодо көрсөтүлүп аткан болсо, бул солордун ар кайсы менен кучакташкан кези дегендей нерселер келтиреди го. Сол сыяктуу күллү нерсе жанагы ар бир он сахабанын орну, пайгамбарыбызга деген жакындыгы, карым-катынасы баары пайгамбарыбыздын көз алдына элестеп, сол жерде рахымдылыгы, жүрөгүндөгү рахымдылыгы менен соларга дуа жасайт. Мен алардын бир хакысын берип болгондон кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккеге жакын жер дедик жана биз сол жерде Курагул Гомим деген орун бар. Курагул Гомим деген жанагы аймак жакыныраактау кичине Меккеге. Сол жерде меккеликтер жүрөдү. Пайгамбарыбыз бир риваятында 2 адамды, бир риваятында 10 адамды жиберген деп айтылады. Максат сол жерге жакындайсыңдар, Курагул Гомим деген жерге барасыңдар да Курайштардын көздөрүнө көрүнүп калуу керексиңдер. Тулпар менен Мухаммед пайгамбардын аскери жүрөт экен. Яны о жакка да бир секемдин бир несин тастайык. Мине сол мен 10 сахабасын жиберет. Алар барып сол жактарда аймакты аймала айналып бүтүп жана нерселерди көрсөтөт. Биз мындамыз дегендей пайгамбарыбыздын аскери. Бунун бәрі Алла Тағаланың жаңа аяттағы әмірін орындау. Әрқайсысын өзінің орнына қою керек. Орнына қоятын күн жақын қалды. Енді сол нәрсені байқағаннан кейін олар да намыстанады ғой енді. Бізді қорқытпақшы ма? Кәне біз де барып қайтайық деп Холид ибн Валид біраз жауынгерлерді қасына жинап Құрайштардың сомен Пайгамбарыбыз асырамын әскері қоныстанған жерді барлап, аңдып, сырттардан қарайды бүйтіп. Шеп келіп, бүйтіп бір төбеден қарай көтеріліп қараса, пайгамбарыбыз асырам 200 сахабасымен Зухр 5 намазын оқып болған екен. Ассаламу алейкум рахматулла, ассаламу алейкум рахматулла. Сол кезде Холид ибн Валид айтады, қап оқып болғаннан кейін кеп қағанымыз, оқып атқанда келгенде үстілерінен төніп, бір жұдырықтай кеп қапыда ұстағанымызда бәрін қырып салатын едік деген жаңа нәрсені айтады.
Сосын Халид ибн Валид айтады. Іште кетпейді. Қазір келесі намаздың уақыты келеді бұларда дейді. Бесін намазынан кейін екінші намазы аср намазы. Бұл аср намазы деген бұлар үшін дейді, менің естуім бойынша дейді. Балаларынан, жандарынан артық. Олар беріліп оқиды оны. Сол кезге дейін біз көрінбей отырайық. Қалай кіреді, жабылып барып үстілеріне түсеміз дейді да. Тұтқиылдан кеп шоп тұстаймыз бәрін деген нәрсе. Алайда олардың қамқоршылары, олардың ғайыптан хабар беруші, немесе олардың бір жаңағы досы жоқ. Күллісі істеліп атқан нәрселері көңіл қалаулары, әзірше жаңағы күпірлік, надандық. Алайда пайғамбарымыз сасырам оларды көрмесе де, пайғамбарымыздың Раббысы оларды көруде. Не, мұсылманның ғайыпты білуі қажет емес бізге. Бізге ең басты, мен Алламен біргемін ба өзі. Егер мен Алламен бірге болсам, онда мен қорқатын нәрсе бар ма? Осы сенімнің, осы сенім сіздің сәніңізде, мәніңізде осы жерде жатыр. Кез келген істе. Не, сондықтан Алла Тағала Ниса сүресінде мынандай бір аяттарда түсіреді. Жибриил алып келеді осы аяттарда, сөйтіп пайғамбарымызға осыны оқиды. Бұл дұшпаннан нақты қауіп төнген кезде бетпе-бет тұр дұшпан. Тұтқиылдан шабуыл жасау мүмкін жағдайлардағы жаңағы оқылатын намазды солатул хауф деп атайды. Қауіп қатер төнген кездегі намаздың үлгісі. Ол жаңа кәдімгі біз оқып жүргенде үлгі деп болмайды. Ол сол себептен қауіп қатер намазы деп аталады. Қауіп қатер төнгенде оқылатын намаздың бейнесі. Бұған дейін ол нәрсе бұл жайында түспеген еді. Ақсап оқиғасында білесіздер, пайғамбарымыз сасыр бір күні екінші намазын қаза етіп қойғанда. Сол жақта да екінші намазы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам және сахабалар. Омардың өзі пайғамбарымыз сасырға келіп, мыналардың кесірінен, яғни 10 мың әскер тұр ғой енді. Бұлардың кесірінен мен ақшамның уақытына жақындатып оқыдым, я Аллаһтың елшісі дейді. Сонда айтады, мен оны мүлде оқыған жоқпын дейді әлі. Сосын бір күні құптанға дейінгі намаздардың төртеуін оқымай қалатын жағдай болып қалады. Кәдімгідей ақсап оқиғасы, ол намаздармен қатты сынақтар болды. Ол кезде бұндай үкім әлі түскен жоқ еді. Әркім шамасы келгенше орнында отырып, жүріп бара жатып, көліктің үстіндегідей деген мәселемен оқылған болатын Бақара сүресіндегі аяттың негізінде. Жаңағы фариджалян аурукбана деген нәрсе бар. Жүріп бара жатып, не көліктің үстінде кетіп баратып оқи бересіңдер деген нәрселер. Тұстанып жүрген. Әркімге жеке-жеке. Бірақ қауіп-қатер намазы бұл жамағатпен оқылатын намаз. Аср намазы, сол кезде пайғамбарымыз сасыр бізді аср намазынан, ортаңғы намаздан алаңдатқан мүшріктердің, кәпірлердің қабірлері мен үйлерін Алла Тағала отқа толтырсын деген сондай дұға айтқан. Ақсап шайқасында. Кейін осы аср намазын қарасаңыз, тағы бір сынақ болады. Ол жерде жаңағы Бану Құрайзаға сахабалар, ол жердегі уақытпен байланысты. Уақыттың ихтилафы дегенде. Мысалы, әлі күнге дейін жаңағыдай мысал айтайық, мазхабтар арасында олар бір көлеңкемен оқыса, бізде жаңағы екі көлеңкемен оқылады. Ол қияметке дейін тоқтамайтын нәрсе. Ең басты нәрсе ол намазды әр мазхабтағы адам ықыласпен оқып, Алла қабыл ететін болса болды. Өйткені пайғамбарымыз олардың қайшылықтарынан естеді, маңызға да алған жоқ. Болды. Сен оны менің де Алланың да ризалығына жете алмайсың деді ғой, былайша айтқанда. Маңызды ол нәрсе емес. Маңызды сенің жалпы оқылуы және сол нәрсені Алла Тағаланың қабыл етілуі дегендей нәрселер. Енді мына жерде қайтадан аср намазы мен отыр. Не тура осы аср намазына Алла Тағала мынандай бір аятты түсірген екен. Ауызу биллахи минаш шайтанир раджим. Аяттың басы мына жақта 101-ші аяттан басталады. Ниса сүресінде. Ауызу биллахи минаш шайтанир раджим. Ва иза дарабтум фил арди фалайса алейкум джунахун ан тахсуру. Егер де Алла жолында сапарда, соғыста болған кездеріңде, жорықтарда болған кезде, онда сендердің мойындарыңа күнә тағылмайды. Ан тахсуру минас салати. Намазды қысқартып оқуларыңда деген мәселелер. Ол жаңа 4 рекағат намаздарының екіге қысқаруы. Әуелде қысқару осындай үкіммен келген. Жаңағы жорықпен байланысты нәрседе келген. Кейін Алла Тағаланың рахым ретіп қалдыра салды жолаушыларға.
Өйткені әуелгі шартын қараңыздар, қысқартуларында ешқандай күнә жоқ. «Ин хифтум әйяфтинәкумул лазина кафару». Әлгі кәпірлер сендердің сырттарыңнан торуылап, аңдып, қай жерде аңғай әкеп қоса деп, солар жақтан бір фитна болып қалудан қауіптенсеңдер, онда қысқартып оқуларында ешқандай күнә жоқ деп, атау осындай бір нығметін түсіреді. «Өйткені иннәл кафирин әкану ләкум адуа мубина». Өйткені сөз жоқ. Кәпірлер қай жерде жүрсе де, егер сендер олардың көздеріне түсіп қалсаңдар, ашық дұшпан дейді сендерге. Жақсылық қаламайды енді. Сондықтан енді міне, бүгіннен бастап оқитын нәрсең, «Ва иза кунта фихим» осындай кәпірлер тарапынан тұтқиылдан шабуыл жасауы мүмкін қауіпті жағдай туған кезде, және сен өзің олардың арасында болған болсаң, ай пайғамбар, «Фақумта ләхумус салата» сөйтіп оларға парыз намазын имам қып, атқарып беріп жатқан болған кезінде, «Фалтақум тоифату минху маака» олардың бір тобы ғана сенің артыңда ұйып тұрсын. Екінші топ дұшпанды жаңағы бақылап тұрады. Сөйтіп бұлар саған артыңа тұрып ұйып тұрған сахабалар намазда тұрған кезде де «Валияхузу аслихатахум» қаруларын қастарында алсын дейді. Қарумен бірге оқсын. Шындап келген кезде бұл намаздың үлгісі намазды мойнынан түсіргенмен, бірақ адам жүрегін толық бере алмайды намазға. Қауіп-қатер. Қауіп-қатер деді. Сол себептен қарумен оқылады. Қарумен бірге оқылуы қауіп-қатерді көрсетеді. Қаруды тастама дейді намазда үстіңнен. Сада, қылыш, найза деген нәрселер мысалы. فَإِذَا سَجَدُوا сөйтіп бұлар сенімен бір рәкағатты аяқтап, бірінші рәкағаттың екі сәждесін бітіріп, бір рәкағатты бітірген кезде فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ бұлар кетсін енді дұшпанды қарауылдауға. Аналар бұлардың орнына келсін. Міне қараңыздар, وَلْتَأْتِي طَائِفَةٌ أُخْرَى لَمْ يُصَلُّوا فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ әлгі сенімен бірінші рәкағатты оқымағандар келіп сенің екінші рәкағатыңа қосылсын дейді. Ал бірінші рәкағатты оқығандар бұлардың орнына барып тұрсын дейді. Бірақ ол сөйлемейді, намаздан шықпайды, ол да намазда тұр әлі. Бірақ қауіп-қатер, дұшпан бәріне қарап тұр. Бұлар келіп екінші рәкағатқа қосылады. Сөйтіп сенімен бұлар да намаз оқып алсын дегендей. Пайғамбарымыз сәлем береді. Тек пайғамбарымыз ғана қалай болды, екі рәкағатты толық аяқтады. Не бұлар қалған екі рәкағаттарын пайғамбарымыздың сәлемінен кейін орындарында аяқтайды. «Валияхузу хизрухум аслихатаху» қараңыздар. Мына екінші топ келіп артқа қарай саған ұйыған кезде олар да қаруларын алсын және сақтық шараларын алсын дейді. Сақтық шаралары. Ан жақтан біреу кеп қала ма, ана жақтан біреу кеп қала ма дегендей. Неге? وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِغَاتِكُمْ أَنْ فَيَمِلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً Өйткені ол кәпірлер ана ол жерде оны атып отыр дейді. Армандап отыр, сендер барлығың бірге намазға кіріп кетсең екен шіркін деп, сөйтіп үстілеріңнен тұтқиылдан келіп, бір ғана соққымен сол жерде сендерді өлтіре салуды дейді. Алайда біз оларға шанс бермейміз дейді Аллаға. Біз сендердің намаздарыңа осындай үлгі түсіреміз дейді. Сөйтіп олар таңғалады, енді не болып кетті деп. Халидтер қарайды, аламайды. Намазды оқылып жатыр, қорғалып та жатыр. Сөйтіп олардың қолдарынан түк келмей қайтып кетеді. Не осы жерде Алла Тағаланың бізге айтып атқан нәрсесі, бұл осы жолы. Әкейін тағы да бір сапарларда болған болсаңдар, сол кезде бір жаңбыр жауып кеткен болса, немесе іштеріңде біреу қатты науқастанып қана болса, сол кезде ғана жаңа намаз пайғамбарымызға ұйып тұрған кезде қаруларыңды түсірсеңдер болады дейді. Ол кезде кешірімді дейді. Сау болсаң қасыңнан түсірме, қасыңнан кетпесін дейді. Маған сен дейді Алла Тағала, бірақ себебін ал дейді. Себебін өзі көрсетіп отыр, оларға сөз қаруыңды тастама дейді. Және сақтық шараларыңды алыңдар. Не қараңыздар? وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ مِنْ كَانَ بِكُمْ أَذًى مِنْ مَطَرٍ ешқандай күнә сендерге тағылмайды, егер де ауа райында бір жаңбыр зиян тигізіп атқан болса, ау кунтум мардо немесе кейбіреулерің науқас болып сырқаттанып қалсаңдар,
antadau aslihatakum, qarularında üstlerinden düşürüge eşkanday künə yoq deydi. Biroq va huzu hizrok, saqtlıq şaralarında alındır deydi. Saqtlıq şaralarında almay, ya Allah, mən o qaydan gəlib qaldı degen söz mağan aytmandır deydi. Saqtlıq şaranı al, sebebini al. Sol kezde Allah'a dürüst söyləyə öyrənəmiz. Bu Allah'ın zanlılığı ekan. Allah'ın sünneti degen nərse var Quranda. Sunanullah. Allah'ın zanlılığı, saqtlıq şarasını alasın. Rizqda da себебин алғы шартын жасайсың. Күллі нәрседе өзің алғы шартын жасайсың, сосын тәуекел етесің. Инна Аллаха аадда лил кафирина азабан мухина. Расмен де Аллах Тағала кәпірлер үшін оларды абыройдан айыратын, қорлайтын азапты дайындап қойған дейді. Сүйтіп Хауф намазы жаңағындай оқылғаннан кейін, хауп қатер намазы оқылғаннан кейін, біз жаңа айттық, адамның бәрі бір ойы қауіпте тұрады да, парыз мойнынан түсті, бірақ жүрек толық беріле алмады. Ондай жағдайда былай істейсіңдер дейді. Намаз аяқталып болғаннан кейін. Фаиза қодайтумыз солята. Хауп қатер жағдайдағы намазды аяқтап болған соң, фаскуруллаха қиямен ва қуғудан ва аля джунубикум. Тұрған күйлеріңде, отырған күйлеріңде, жан бастап жатқан күйлеріңде Алланы өте көп еске алыңдар дейді. Зікірмен толтырыңдар намаздағы бере алмаған күйлеріңді, жүректеріңді. Алланы көп еске алыңдар дейді. Фаизатма анантум. Ақашан әдеттегідей бейбіт заманға кіріп, бейбіт халге кіріп, өздерің жаңағы ешқандай қауіп қатерсіз жамағатпен намаздарыңды оқыған кездеріңде ондай жағдайда фақимус сола. Намазды толық жүректі бер оқыңдар дейді. Жаңағындай бір рақатын оқып қайғыра емес, әрбір жаңаға аяғына дейін беріліп оқыңдар дейді. Өйткені иннас солата канат алал муминина китаба мауқута. Расымен де намаз күллі муминдерге уақытымен бірге жазылып парыз етілген дейді. Міне осы нәрсені бейбіт заманда біреуін қазағып жүрмеңдер дейді бұл намазды. Сонда өзіңіз қараңыз, қауіп қатер заманда намазды ата мойнынан түсірмесе, тек үлгісін өзгертсе. Онда бейбітшілікте жүрген адам қалай сұралады деп ойлаймыз намаздан. Не ойлаңыз? Неге? Өйткені қауіп қатер жағдай болсын, бейбітте болсын, сенің Алламен связың, байланысың үзілмеу керек. Алла, сіз не бітіремін деп жүрміз біз? Біз түк бітірмейміз, тек қана алдын ала белгіленіп қойған ризығыңды тауыспайынша бітіретініміз тек сол. Rizikti tavusu. Yazılıp koyan. Ne mesela Allah aldan da belirleyip koyan kumurga vakitte ötküzüp soğan deyince jetu oldu. Başka adam ne bitiredi? Ne osunday saparlar kürmet cemaat? Bu ağır saparlar. Cana kançama jol geçet bular. Mesela Joruk'ta. Onun bəri Allah jolundağı küresteriydi. Allah jolundağı ülken bir eğmekteriydi. Aynaların bərini tazardı, ornına koyu, sanalarda düzeu. Әр бір тайпаның санасына сілкініс салу. Ойланып қалатындай. Ей қой, мен барып жоғып қайтайш, Алланың елшісіне сөйлесіп қайтайш дегендей нәрселер. Сонымен күллі жерге осындай нәрселерді жаңа пайғамбар ұстасын жорықтар істеп отыр. Осындай жорықтарда адам шаршап қалуы мүмкін. Кейбір жорықтарда кішкене қақтығыстар болады, садақ атылады, біреу жараланады, ауырып қалады жағдайлар болады. Мен сол кездерде көңіл күйімізді Алла Тағала түзейді. Мына келесі аятына қараңыз, осы жорықтармен байланысты. Өйткені біз айттық, Хиджраның 6-шы жылы ылғи жорықтар көп болды өте. Қайта-қайта шыға бересің. Қайта-қайта шыға береді сахабалар. Әйелін айына бір мәрте көруі мүмкін. Сондай нәрсе. Отбасын деген нәрсе. Күллісі Алланың тапсырмасында. Міне сол пайғамбарымыз қашан сендерге жорыққа шығыңдар, немесе жорыққа шығамыз деп айтып қалған болса, «Уәлә тахину фи битиғойл қауми» әлгі қауымның жолын торуылдауда. Соларды бақылауда әлсіздік танытпаңдар дейді. Олай қарап тұрсаңыз, адамның ақылына салатын болса, мұсылманның ақылына да сөзге салатын болсаң, бұстан босқа бүйтіп шығып қорқытқанда не бар ол? Барып соғыспай ма дегендей нәрселер айтуы мүмкін адам. Бір нәрсені түсініңіз. Бұл Алланың білімі. Алла Тағаланы істетіп отыр оларға. Адамның ойына ермейді бұл дүние ешқашан. Сен солай ересің, сені солай шаршатады дегендей нәрсе Алла Тағала. Көрдің ба? Қайта-қайта жорыққа шығарады, барып қайтады, қайтып келеді. Бір жорықтар бар, әл Құдай қаласа келеміз. Абу Убайда ибн Жаррах,
Bir ay olmagan elde. Bir kerüvende toruldu men. Kerüvende yok, bir aydan kiyin qaytıp keledi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Osı hicranın misalı 6-cı yılında. Sonra osında jağdaylarda ya bir neticesiz nerse mi bir ne nerse degen nerse. Yok. Senin sol peygamberimizin tapsırması men çıkkana sahabanın varıp kelip osını bär Allah yolundagı eñbeği. Ana her bir kadam, her bir şarşağanı, tirlegeni, karnı aşkanı onday savaptı ol Medine'de oturup alamaydı. Sündüğünüz gibi. Ne sonuçtan Allah'a da elsizlik tanıtmağında rey Müslümanlar, elgi kavimde, kapirlerde, toruldağda, bakılağda, sikem aldırduğda deyken denersler. Soğarga baylansızı joruklarda paygambarların buyurgan kezde. Erine senderin kinalatınlarında bileyim deyip men. Bırak men senderge bir nerseni tüsündüreyim. İn takunu te'lemune fe innehum ye'lemun. Na nerseye gırans. Sen kinaldım deyip jatsın dey, dey Müslüman. Şarşadım, kinaldım deyip atsın. Ол да солай қиналып жүр дейді. Бірақ ол күпірлік үшін қиналып жүргенде, сен ақиқат үшін немеге жалпы жасап атсың деп отыр ғой. Қараңыз қалай келтіріп отыр. Тәрбиені көрдіңіз бе қалай тәрбиелейді. Ол күпірлік жолында қиналып отыр дейді. Енді сені қият қой дейді ақиқат жолында қиналып отқанды айтқаны. Алайда физикалық тұрғыдан ол да қиналып отыр, сен де қиналып отырсың. Бірақ ұқсас емес түсі қараңыздар. Ватаржуна мин Аллахи ма ла ярджу. Алайда сендердің Алладан үмітіп жатқан нәрселерің бар ғой дейді. Күнәларыңның кешірілуі, мәңгі жәннат. Тіпті осы дүниедегі мысалы жаңа жеңісі пайғамбар болса, Меккені ашайын деп отыр Құдай қаласа. Сонда ойлаңыз. Ал оларда жоқ қой іштен үміттеніп отқан. Өлсе де жаңа азап періштелер алып кетеді болды бірден. Азабымен таныстыруға. Сондықтан сендер олар үміттен алмайтын нәрсені үміттеніп жүрсіңдер ғой. Сен қашан үмітің сенің әрдайым көз алдыңда тұрса, Алланың разылығы жәннат деген нәрселер. Сен қиналмайсың. Егер де сенде ол мақсат өзі дұрыс болмай тұрса, онда сен қиналасың. Жалығың көп болады деген нәрсе. Вакан Аллаху алиман хаким. Міне осы намазға байланысты үкімдерді баяндаған. Сондай-ақ осындай мағыналарды баяндап отқан Аллаларың ол өте білімді. Алладан келген нәрсенің бәрі білім. Е, ол неге келді сізге қазір? Кен сізде білім жоқ. Сол білім жоқтықты мен ойында көріп. Алладан келген нәрсе білім. Алла өте білімді. Алла тағаланың білімін қабылдаңдар. Дегін кеп атқан білімді. Өзі ұлан. Білу қазір білімін қаншама нәрсеге сатады. Ойлаңыз. Тегін береді саған. Ешкім жердің бетінде бере алмайтын білімді ата өзі береді. Тегін береді. Тек осын істе шығып болды. Төлемің солақ болсын сен. Сосын мен саған жәннатпен төлейін дейді таға. Бұл дүниеде бар ма ондай? Қараңыз. Және Алла тағала өте дана. Осы нәрсені біліңдер. Алла тағаладан әрбір түскен нәрсе даналық. Сен оған ерсең, сен де даналықты үйрене бастайсың деген нәрсе. Сондай-ақ құрметті жамағат, осы Ниса сүресінде өзі Ниса деп аталады, әйелдер деп аталады осы сүре. Бірақ өте үлкен-үлкен бір мәселелер айтылады. Және үлкен мәселелер айтылғанда, жаңағы қыздың жолы жіңішке дегендей, өте тонкий мәселелер айтылады. Мұсылманның өзі, мысалы, қателесіп кетуі мүмкін. Мысалы, жолда үлкен қателіктерге кетіп қалуы мүмкін жағдайлардан сақтайтын нәрселерді үйретеді. Өте маңызды бір мәселелерді үйретеді да. Мысалы, кешегі жаңағы 10 сахаба, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Бану Лихиянға қарай барған 10 сахаба опасыздықпен өлтірілді. Одан кейін 70 сахаба опасыздық қиянатпен өлтірілді. Амир ибн Туфайл деген жаңағы 69 сахабаны сөзді өлтіріп, біреуін Амр ибн Умайяны қоя береді ғой, анасының атынан жаңағы азат етіп. Анасының руынан болып қалады. Жаңағы Амр ибн Умайя деген сахаба. Нағашы жағынан болып қалғаннан кейін анам кезінде айтқан, мен бір құл азат етемін деген нәрсе. Сен қазір менің құлымсың деп ұстап алды ғой енді. Мен сені азат етемін деп азат етіп жібергенде, сол Амр ибн Умайя өткенде айттық, келе жатқан кезде бір талдың түбінде демалған кезде, Бану Килаб, Килаб руынан болған бір екі кісі қоса демалады. Пайғамбар сахабаның жаңағы
Amr ibn Umayya'nın жүрөгүндө не тур? О 69 досу опасыздык менен өлтүрүлдү да. Кек тур го ишти. Баурлар үчүн дегендей нерсе да. Эми мына эки адам касына келген кезде ойу озуп мынау экеби солардан. Жок дегенде экебин өлтүрүп кек алмайм ба деп экебин өлтүрөт. Эми ал уктап аткан жеринде. Сөйтип пайгамбар сасымга келген кезде пайгамбар ууна келгенине кубанып сосын айтат мен жолдо бир эки адамды өлтүрүп койдум, өлтүрдүм дейт. Солардан деп ойлойм дейт. Пайгамбар сасым айтат. Жибрилден кабар жеткен го. Ол экеу душпан кавым эмес эт дейт. Ол экеу мен, ол экеуи Килаб руунан мени мен олардын аулдарынын арасында келисим бар эди дейт. Яны олар күпүрлүктүн түрүн баяндайт пайгамбарыбыз. Душпан жанагылар аңдып жүргөндөр, устабаса оңдурмайтындар. Экинчиси ул исламга претензиясы жок жалпы. Сага эч кандай. Бирок мойндомайт өзүнүн дининде жүргөн адам да, бирок ода претензия жок. Солар сол пайгамбарыбызбен бейбит келисим жасап койгон. Yani bizdin taraftan hiç kaçan sizge kıyanat bulamaydı. Kasımızda ağıllar sizge götürülse, biz götürülmeyiz. Sonunda ya bizde eğer bir problem olup olsa, kömekke gelesi bu de. Gelemeyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kelisim arkada dinge karay, tartu. Sütüp ol kelisim öte kasterle nerse. Sütüp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, sen benim arada kelisim bar ek adamdı öldürüp koydun. Ол кезде сол жа мусулман қателік жасап қойды, қателікпен өлтіріп қойған. Қателікпен өлтіріп қойғаннан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның бір жағын енді ондайды бүгін ешкім істей алмайды ондай мінезді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, енді мынаны кісінің екеуінің құнын төлеу керек. Біреді бұл сахабада да бір тиын жоқ екен. Осының құнын барып төлейік дейді. Бұқаралық ақпаратқа қазір не кетеді? Қателікпен болса да кір кетеді. Ол кірді жуу мүмкін болмайды. Кыйын болуп кетеди ал. Түшүндүңүз го? Әсіресе бүгүнгү убактарда. Бир кичинекей қателик. Пайгамбарыбыз дереу орнунан туруп барып, азыр бизде де Мединадагы сахабаларда да үлкен акча жок ал экен кунун төлөйдүн да. Бир адамга мисалы 100 тие берсең, эки адамдык 200 тие берүү керексиң деген нерсе. Ана Бану Надырга сол үчүн барады го, кунда көмөктөшө аласыңдарбы деп. Өйткени алар менен эки арада келисим бар. Эгер бизге бир әлеуметтик жагдай, экономикалык жагдай кыйын болуп калса, бизге көмөктөшөсүңдөр мө деген. Алар көмөктөшөмүз дегенге кол койгон. Соктан сол бар нерселерди пайдаланып пайгамбарыбыз сүйтөдү го. Энди бул экеби өлтүрүп койду. Кунун төлөө керек. Соктан мындай жагдайларда пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям осы Ниса сүрөсүндө жана аяттардын касында болгондон кийин алып кетүү керекпиз міндетті түрде. Ва ма кана ли муъминин. Караңыздар Алла таала кандай үкүмдөрдү чыгарып атыр. Эч бир мууминге Ani yaqtula mu'minan illa khata. Başka bir mu'minde öldürüge yol yok. İlla khataan katilesip gana bolmasa deydi. Mesela Huzeyfe'nin akesi Yemen Uhud çayqasında Müslümanların kolundan katilikten ölüp gitti. Akim, akim deyip kaladı o mesela. Al endi biri katilikten öldürüp koydu. Abu Darda bir jorukta bir musulmanda katilikmen öldürüp koydu. Ayyaş degen sahaba, o da bir öldürüp koydu katilikmen. Sonday jagdaylarda ne istiledi? Ve men katila mu'minen hatan. Kimdeki mu'minde katilikmen öldürüp koysa, oyunda bolmagan. Fe tahriru raqabati mu'mina. Kunun karanızdır. Allah Taala'nın alındagı tölünetin kafarata, janagı kisi öldürüp koygan kisi iyiliginde bir mu'min kulda azat etedi. Mümin kulda azat etu керек. Өз ойлаңыз. Вадиятун мусаллиматун ила ахлихи илля ан йассаддақу. Сондай ақ сол өлтіріліп қалған адамның отбасына барып құнын қолдарына тапсырып береді дейді. Мынау кісінің құны. Біз мен қателікпен өлтіріп қойған деген нәрсе. Және өзі мына жақта Алланың алдында bir kulda azat etedi. Mümin kulda. Katilikpen istelip koygan nersede. Osu kümderde Allah Taala körsetip atır. Tek eger janagı öldürülüp kalgan kisinin tuğandarı biz keşirdik seni.
Aramızdan осындай кисинин жагы мисалы Хузайфа сыякты. Акем акеңиздин кунун төлөйүк деп пайгамбарым сүйдөгөн кезде, жок, садака дейт. Иллан яссаддаку дейт навайат. Тек садака кылып жүрбөсө дейт. Ишкени бизге де керек кой ол кисинин дарежеси жаннатта, орны. Бу дүйнөдө өтөгөнчө Алла Таала о жагын керемет кылып берсин. Бул энди ол үчүн иман керек арине. Имансыз ондай нерсени иштеу мүмкүн эмес. Сүйтүп бул түшүнүктө. Бул мүмин коомунун ичинде болуп калган кателик. Энди фаин кана мин хумин адувин лакум ва хуа мүмин. Эгер де мүминин кателик менен өлтүрүп койгон мүмин адам сендерге düşman болгон коомунун ичинде өмүр сүрүп жаткан болсо. Düşman болгон коомунун ичинде бир мүмин бар, иманын жасырып жүргөн. Кателикпен сол өлтүрүлүп калды. Мисалы бир сахабанын колунан дегенди. Сол кезде кандай деген кезде фатахриру рақабати мумина. Онда бир мумин кулду азат этесиң. Бир мумин кул азат этилет. Осы мен шектеледи үкүмү. Кафарат кана жасалат. Төлөм жок. Өткөнү кавым душпандык жасап аткан кавым пайгамбар салса. Энди мына үчүнчүсүнө караңыздар жанагы. Ва ин кана мин каумин байнакум ва байнахум мисақун. Егер де ол өлтүрүлүп койгон кателикпен өлтүрүлүп койгон мумин, сендер мен, жандай мисал айтып, сендер мен алардын араларында келисим түзүлгөн кабым болсо, келисим жасалган нерсе, мисалы. Бейбит келисимде өмүр сүрүп атыр экөө. Сол кабымдан болуп калса ол өлтүрүлүп койгон мумин кателикпен. Онда фадиятун мусалламатун ила ахли. Онда жанага отбасына барып, кисинин кунун төлөйсүң. Жанеде ва тахриру рақабати мумина. Мумин бир кулду азат этесиң деген нерсе айтылып отур. Осынын баарлыгын таба алмаган мумин кул азат этейин десе, кул жок дегендей нерсе мисалы. Онда не істейт дегенде кафараты қалай болады дегенде, фаман лам яджид. Кимде ким оны төлейтін кафаратқа төлейтін жағдай, кул азат ететіндей жағдай таппаса, фасияму шахрайни мутатабиайни тәубатан мин Аллах. Онда Аллаға тәуба келтірген хал мен екі ай үзбей ораза ұстайды. Мысалы, біреу қателікпен машинамен байқамай біреуді қағып кеткен жағдай болса да, мысалы, екі ай ораза жаңа мойнына ілінеді кафарат ретінде. Онсыз қияметке келуге болмайды. Өйткені бұның барлығы қателікпен болса да осы үкім тұр да. Ал енді мына нәрсеге қараңыз. Әдейі өлтірсе ше. Мүмкін емес шығар дейміз біз ондай. Мүмінді әдейі өлтірмейтін шығар. Мүмкін дейді адалы. Сондықтан айтып отыр. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَغَمِّدًا Нанғанады. Кімде кім мүмінді әдейілеп өлтірсе, қасақана өлтірсе. Ол мүмінің жаңағы айтайық, мысалы, бәлкім арада жаңар түрлі аймашылықтар болады, бірақ маңызысы бірде мүмін болып тұрғандығы оның жүрегіндегі. Жүрегінде иман бар. Кімде кім мүмінді әдейілеп өлтірген болса, фәжәзәуху, нанығырандыр, онда оның жазасы жәхәннәм. Мүмін болсам да ма? Таухидім болса да ма? Дегендей нәрселер мысалы. Құлшылығым болса да ма? Е, сен ниетің жаман болып тұр ғой деген. Сен Құдай Тағала біреуді жүрегін иман салады, жасап көр біреуді мүмін қып, жасай алады ма екенсің. Сосын барып жаманы өлтіріп қойса адам қандай болады? Оның жазасы бірден жаһаннам болады. Уақытша ма десең, холидан фиха дейді Аллаһ, мәңгі болады ішінде. Қиын жағдай. Бұл Аллаһ Тағаланың осылай айтып тұрған нәрсесі. Екінші, ғадиб Аллаһу алейхи. Алла ашуланды дейді ол адамға. Үшінші, уа лағанаху. Алла лағнеттеді дейді оны. Төртіншісі, уа ағадда ләху азабан азима. Оған өте зор азап дайындап қойды, ешқашан құтылмайтындай. Міне, сондықтан бұл нәрселер құрметті жамағат. Бұл да бір үлкен тақырып. Құдай қаласа бұған жаңағындай бір арнайы ары қарай тоқтармыз. Өте маңызды бір мәселелер бар айтылатын. Бірақ қысқа бір уақытта тек мына бір оқиғаны айтып кетейін. Жаңағы Рабиғул әуәл айында оқиға болса, Жумаділ уля келесі жаңағы бір екі айдан кейін, бір айдан кейін қайтадан Жумаділ уля деген ай келеді.
Сол айда пайғамбарымыз сасам Зайд ибн Харисаны, Зайд ибн Харисаны жібереді. Қасына 170 сахабаны қосып, міне, оларды Әл-Ғайс деген жерге жібереді. Әл-Ғайс деген жер Мединадан 4-5 шақырымдық жерде орналасқан үлкен аймақ, керуен өтетін жол. Сол жерден Құрайштардың керуені өту керек болған. Хабаршылардың жеткізуі бойынша пайғамбарымыз сасамға. Сөйтіп Зайд ибн Хариса 170 адаммен сол жаққа барып, жаңағы керуен қолға түседі. Керуенді және сол жақ керуеннің басында болған адам Абул-Ас. Абул-Ас деген кісі соны қоса тұтқындап алып келеді. Софуан ибн Умайяның жаңағы көптеген жаңағы мал дүниесі осы керуеннің ішінде болады. Ылғи күміс тауарлар. Күллі керуен әпкелінеді. Сөйтіп жаңағы Абул-Ас деген кісі әпкелінеді. Абул-Ас деген кім? Осы жерде бір кішкентай ғана оқиға бар, соған тоқталып кетейік. Абул-Ас бұл пайғамбарымыздың үлкен қызының Зайнаптың күйеуі. Ол Бәдір шайқасында тұтқынға түскен кезде әркім өзінің тұтқынын азат етіп алу үшін мал әкелген болатын, естеріңізде. Сол кезде Зайнап бір алқаны беріп жіберген туралы айтылған еді. Пайғамбарымыз алқаны көрген кезде Хадиша анамыздың алқасы өзі жаңағы Зайнапты ұзатқан кезде соны танып Хадиша анамызды еске алады сол жерде. Сөйтіп Зайнаптың жаңағы несін алқасын қарайды да Абул-Ас айтады. Мен сені босатам дейді. Бірақ сен маған қарай қызымды жібересің. Ол жақта қауіпті. Кез келген уақытта біреу қол сұғуы мүмкін. Жақсы деп Абул-Ас ол жаққа барады. Ақырын ғана Құрайштарға білдіртпей Зайнапты жолға қарай шығарып салады. Зайд ибн Хариса тағы да бір ансар сахаба барып Меккеге жақын жерден күтіп алып Мединаға аман-есен алып келеді. Содан бері Зайнап Мединада өмір сүріп отыр. Абул-Ас мына жақта әлі үйленбеген. Одан кейін Зайнап мына жақта күйеуге шықпаған. Жалпы бір адамдар болады ғой өзі. Зайнаптың үміт етіп отқан нәрсесі бар. Неге үміт етіп отыр деген кезде бұл Абул-Ас деген нәрсе өзі жаңағы өзінің дінінде жүргенмен Зайнапқа мүлде зиян тигізбеген, дініне мүлде сөйлемеген, намазына мүлде тиіспеген. Бұл өзінің несінде жүрген адам болды. Екеуі исламға дейін қосылды ғой. Сол мінездерінде сол жақсы бір қарым-қатынастар өмір сүріп отыр. Сондай болған. Пайғамбарымыз бірақ оны Мединаға қарай алдыртады. Сөйтіп сол Абул-Ас тұтқынға түсіп отыр. Сонда Абул-Ас айтады, Зайнапқа менің бір өтінішімді білдірсем бола ма деп Зайнапқа қарай өтінішін білдіреді. Мені босатса деген. Сосын Зайнап келіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға айтады. Абул-Астың жаңағы сөзді нелерін айтады. Дінге, неге, ешқандай зиян тигізіп жүрген адам емес. Өзімен өзі дінде зорлық жоқ. Соны қоя бере саласыз ау деп. Сонда бұл жерде де әрбір жерде Алла тағаланың білімімен істеледі. Пайғамбарымыздың жаңағы бір сезіммен істеліп кететін нәрсе емес бұл. Түсіндіңіз ба? Алла тағаланың білімімен істеледі. Сөйтіп Абул-Ас та пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сахабаларына айтады. Мен үшін Абул-Асты босатып жіберсеңдер дейді. Болды Алланың елшісі, босатып жібереміз. Енді олар одан зиян көрген адам емес ол. Жалпы исламға зиян жасайтын адам емес. Бірақ жаңа керуен мәселені алып келіп, алып барып деген сондай нәрселерде жақсы жұмыс жасайды. Сосын пайғамбарымызды әрине егер қаламасаңдар еріктерің өздеріңде керуенге байланысты дейді. Егер оны да қоса беріп жібересіңдер, онда бір мені бір риза қылған боласыңдар дейді. Ал жоқ, біз бұны бізге керек көп тұр десеңіздер, кірсемайым дейді ашыққа, іштенке айтамайым. Хақыларың дейді. Сонда сахабаларында дүниеге қызықпау деген нәрсе бар ғой мынау. Соғыста, соғысқа, жаңағы шайқасқа барып келген кезде де, Бәдір шайқасында естеріңізде ғой, олжамен байланысты не проблема болғаны. Ухудта да біз білеміз, неден садақшылар түсіп кеткенде тағы сол мал баяғы. Жоқ, малдан мына бір оқиғада малға қызықпайтыны көрсетіліп тұр ғой. Әйтпесе ана керуенде алтын, күміс неше түрлі бар. Неше түрлі бар. Босқа шаршап жүрік па? Дегендей нәрсе. Мұджахидтердің еңбегі ақысы дегендей нәрсе бар ғой енді. Алла тағала адал еткен олжаны оларға. Хақылары. Сонда сол хақыларынан түсіп
Ол жанда бересің, жаңа керуенді жібересің. Абулас қараңыз енді. Күллі керуенмен Медина Меккеге қайтып келеді. Мединаға келеді. Күллі керуенді саудагерлер шақырады, заттарын санап алыңдар. Күллісі заттарын санап алады. Түгел ме? Түгел. Қиянат жоқ па мен тарапымнан? Жоқ. Ашхаду ан ла илаха илляллах ва ашхаду анна мухаммадар расулуллах. Эй, со жақта айтасың байсың ба бұны? Егер мен о жақта айтсам, қорқпайтын дер едіңдер дейді. Және мен о жақта айтсам, ана малды өзіне алып алғысы келген деп айтатын едіңдер. Мал қызықты емес дейді бізге. Маңдар. Сөйтіп Мединаға келеді де, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям екеуін қайтадан қоса салады. Міне сондай бір оқиға болған, иншалла, бұл Зайнап және Абулғас. Ал келесі сабақта Құдай қаласа жаңағы анау мүминнің өлтірілу туралы байланысты бір маңызды мәселелер бар. Сол нәрсеге бір кеңірек тоқталып кетеміз иншалла. Алла соған жеткізсін бәрімізді. Субханаллаһи ва бихамдихи, нәшхаду ва ла иляха илля анта, астағфируллах.